сәлеметсіндер ме балалар? Бүгін біз 830-шы есепті шығарамыз. Біріншісі. 0,2x қосу 14, тен 6. Егер осын ішіндегі сан 10 сан болса, онда қарапайым теңдеу ретінде шығарамыз. Енді 2x-тен 6 плюс 14 нәжіққа шыққанда минус 14 болады. Таңба қарама-қарсыға өзгереді. 2x-тен минус 8. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Үлкен санның таңбасын қоямыз. Енді x-тен минус 8 бөлу 2. Теріс сан мен 10 сан бөлінген кезде теріс сан шығады. Минус 4. Егер 2x плюс 14 теріс сан болса, онда біз минус қоямыз да жақшаның ішіне модульдің ішіндегі өрнекті жазамыз. Енді жақшаны ашамыз. Жақшаны ашқан кезде таңба қарама-қарсыға өзгереді. Минус таңбасы өзгертеді, плюс өзгертпейді, тура солай жазамыз. Минус 2x тен 6 плюс 14. Өйткені минус 14 нашыққа плюс болып барады. Минус 2x тен 20. X тен 20 бөлу минус 2. Осыдан 10 санды теріс санға бөлсе, теріс сан шығады, минус 10 болады. Енді орнына қойып тексеріп көруге болады. Мысалы, минус 10 көбейту 2, ол минус 20, плюс 14, минус 6. Модульден әрқашан 10 сан шығады, 6 болады. Минус 4-ті қойсан, 4-ке 2, минус 8, 14-тен 8-ді азайтамыз, 6. 6-дан 6 шығады. 2 теңдіктің жауабы да қабылданады. Екіншісі мында. 9x минус 18 10 сан болса, онда қарапайым теңдеу ретінде шығара береміз. 9x тен 27 минус 18 плюс болып барады. 9x тен 27-ге 18-ді қосамыз. 45 болады. X тен 45 9-ға бөлеміз 5 болады. Енді 10 теріс сан болса, онда минус деген таңбаны қойып отырып таңбалар ережесін ескереміз. Минус 9 2 плюс 18 тен 27. Одан минус 9 2 тен 27 плюс 18 минус 18 өп барады. Минус 9 2 тен мына жерде 9 болады. X-тен минус 1 болады. Өйткен 9-ды минус 9-ға бөлсе, 10 санға теріс санды бөлсе, теріс сан шығады. Енді орнына қойып тексеріп көруге болады. Минус 1-ді қойсақ, 9 көбейту минус 1, минус 9, минус 9, минус 18, ол минус 27. Модульден әрқашан 10 сан шығады, 27 теңдік дұрыс. 5-ді қойық, 9-ға 5, 45. 45-тен 18-ді азайтамыз. Шығады 27. Үшіншісі модуль 8x плюс 12 тен 20. Енді осыдан 8x плюс 12 10 сан болса, онда кәдімгі қарапайым теңдеу ретінде шығарамыз. 20-дан 12-ні азайтамыз 8. X-тен 8, 8-ге бөлеміз 1. Егер 8x плюс 12 теріс сан болса, онда минус таңбасын қоямыз. Енді минус таңбасы жақшаның ішіндегі таңбаларды өзгертеді. Енді минус 8 x міне барлық қарама-қарсыға өзгеріп кетті. Мына жерде тен 20 плюс 12 болады. Өйткені теңдікті мына жағына шығарғанда плюске айналады. Минус 8 x тен 32 x тен 32-ні минус 8-ге бөлгенде минус 4. Өйткені 10 санды теріс санға бөлгенде теріс сан шығады. Сөзде 1 де минус 4 жауабы тексеріп орнына қоюға болады. Шығып тұр. Төртіншісі, төртіншісінде мысалы 15 x минус 10 10 сан болса, онда кәдімгі қарапайым теңдеу ретінде шығарамыз. 15 x на 15 болады. Өйткені минус 10 жаққа барып қосылады. X-тен 15-ке 15-ті бөлсек 1 болады. Егер 15 x минус 10 теріс сан болса, онда минус таңбасын қойып есептейміз. Таңбалар ережесі бойынша таңба қарама-қарсыға өзгереді. Минус 15 x-тен
минус 5 болады. Өйткені плюс 10 минус 10 болып шығады. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Үлкен санның таңбасын қоямыз. X-тен минус 2 минус бөлінеді ме? Минус 5 бөлі минус 15 қой. Онда 2 минус бөлініп плюс болып кетеді. Сол кезде қысқарып 2-і 3-тен 1 болады. Жауабы сол кезде мында 1 мен 3-тен 1. 5-іншісі. Модуль 9x қосу 15 тен 6. Сонымен егер 9x қосу 15 10 сан болса, онда 9x қосу 15 тен 6 дейміз. 9x тен 6 азайту 15 деп жазсақ, қарандар, үлкен саннан кіші сан азайтылады, үлкен санның таңбасы қойылады. Минус 9 болады. Сөйте, минус 9 бөлі 9. Үлкен теріс сан мен 10 сан бөлінсе, теріс сан шығады, минус 1 болады. Енді 9x қосу 15 теріс сан болса, минус жақшаның алдына қойылады. Минус 9x, минус 15 жақшаны ашқан кезде таңбалар қарама-қарсыға өзгереді. 6 плюс 15 болады. Өйткені минус 15 нашыққа плюс болып барады. 9x тен 21. X тен минус 21 бөлі 9. Ол минус неше? 2 бүттін 9-дан 3. Оны қысқарсақ минус 2 бүттін қысқарат 3-тен 1. Енді орнына қойып тексерсен, осы шығады. 6-шы есеп. 8x минус 6, 10 сан болса, онда кәдімгі қарапайым теңдеу ретінде шығарамыз. 14-ке минус 6 плюс болып барады, қосылады, 20 болады. Енді қарайық. X-тен дейміз 20 бөлі 8. Мында қысқарады. 4-ке қысқарса 5, мында 2. 2 бүтін 10-нан 5 болады. Енді 8x минус 6 теріс сан болса, онда 8x-тің алдына не қоямыз? Минус таңбасын қоямыз. Одан кейін жақшаны ашқанда таңба қарама-қарсыға өзгереді. Минус 8x 14 минус 6. Өйткен плюс 6 теңдіктің мына жағына шыққан кезде оң жағына қарама-қарсыға өзгереді. Мына жерде 8x-тен минус 1 болады. Өйткен 8-ді минус 8-ге бөлсе, ол теріс сан шығады да минус 1 болады. Орнына қойып тексеріп көруге болады. Мысалы, минус 1-ді қойса, 8 көбейті минус 1, минус 8, минус 8 көбейті минус 6, минус 14. Модульден 14 шығады. 2,5-ді 8-ге көбейтсе, 20, 20 минус 6, 14. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа, міне біріншісі, одан кейін Инстаграмға арнай тікелей эфирлерге шығып отырам, одан кейін Ютуб каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойындар.